Қазақстанның 13 облысында дауылды ескерту жарияланды. Қазгидрометтің хабарлауынша, солтүстік батыс антициклоны елдің басым бөлігіне әсер етеді. Оңтүстік батысты, оңтүстікте және оңтүстік шығыста атмосфералық фронттардың өтуімен жаңбыр жауады, найзағай ойнайды деп болжанып отыр. Көп жерлерде жел күшейіп, түнде және таңертең тұман түсуі мүмкін. Еліміздің солтүстік, шығыс және орталық аймақтарында түнгі уақытта 2-8 градус шамасында ызғар күтіледі.